Сәлем достар, Гүлназ Қасымбек каналына қош келдіңіздер. Сіздерге салаттың бір ерекше түрін көрсеткім келеді. Бұл салатты бәріміз білеміз, өте дәмді. Сіздерге өз әдісімен жасау жолын көрсеткім келеді. Бұл салатта қияр мен редисканың қабығын ашып та және ашымай да жасауға болады. Мен ашымай жасағанды ұнатамын. Жақсылап жуылған қиярды жұқалап тураймын. Кесу барысы өз еркіңізде, 2-ге немесе 4-ге бөліп кесуге де болады. Редисканы да солай жұқалап кесемін. Редиска негізінде дәмі ащы болады, бірақ соус ретінде қаймақ немесе майонез құйғанда ащы дәмі білінбей қалады. Бөлек ыдысқа қиярды саламын және редисканы саламын. Алдын ала қайнатылған жұмыртқаны жақсылап турап аламын. Қияр мен редисканың үстіне саламын. Майдалап туралынған көк пияз бен укропты саламын. Соус ретінде мен қаймақ қолдандым. Майонез немесе қаймақ қолданып жатады. Қаймақ пен тәтті және редисканың ащысын жойып, бір балансты ұстап тұрады. Сол үшін қаймақты қолдануға сіздерге кеңес беремін. Тұз, қара бұрыш себуді ұмытпаңыздар. Жақсылап барлығын араластырамын. Осымен біздің салатымыз дайын болды. Тез дайындалады және ең бастысы өте дәмді болып шығады. Дастарханға ұсынуға болады. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Келесіде кездескенше.